Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурда отырмада Марат Жақсылық. Бүгін көретіндеріңіз. Тәуелсіздік тартуы. Жамбыл ауданда жаңа перзентхана мен мектеп ашылды. Ұлттың ұлына құрмет. Бүгін Бейсен Құранбектің туған күніне орай журналистер үйінде мұражай ашылды. Баскетболшы қыздар жарады. Облыс құрамасы Қазақстан чемпион атанды. Жүз төсектік перзентхана, 300 орындық мектеп. Жамбыл ауданда қос қуаныш. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында қос әлеуметтік нысан ғимараты ел игілігіне өтті. Жаңа перзентхана жамбылдықтардың ескі арманы. Орындалды. 100 орындық. 100 әйелге кеңес берерлік емханасы және бар. Үкіметке бірнеше барып, үлкен қолқа салып, салдыртқан амандық бата алып, жергілікті халық келген сайын сұрайтын. Бюджеттен 4-те 9 миллиард теңге алдыртты, 13-те 1 мың шаршы метрге салдыртты. Нәтижесіне көпте өзі де қуанышты. Желтоқсан айы мерекелі жақсы ай болып отыр. Тұңғыш президентіміздің күнін өткіздік. Облыс бойынша бірталай жақсы нысандарды аштық, тұрғын үйлерді іске қостық. Алдымызда келе жатқан мерекенің алдында осында үлкен қуанышты жағдай. Құтты болсын, халыққа қызмет жасасын. Рахмет. Ауданда 169 мыңнан аса тұрғын бар, 37 мыңы фертилді жастағы әйелдер. Бала туу жоғары. Былтыр 4600 сәби туған, биыл 5000-ға жетіпті. Бұрын аудандық ауруханадағы 55 орындық бөлімшеде орын жетпей жататын. Жаңа ғимараттың жаңа мүмкіндіктері көп. Әр палатаға оттегі желісі тартылған, оттегі стансасы, ПЦР сынама жасауға қауқарлы зертханасы бар. Тек озық медициналық қондырғылар 1-де 9 миллиард теңгеге алыныпты. 12 кювезов это есть в данный момент. 24 аппарата фототерапии. 8 ИВЛов. Ущерде бараха. Да. Три наркозных аппарата Леон. Все очень хорошего качества. Дания производства. УЗИ аппарат это портативный, да. Для реанимационных мероприятий, для новорожденных это вот кенгуру. Ұжымда жасара түскен, екі есеге өсіпті. 119 маман. Жалпы облыста кадр мәселесі жіті бақылауда. Соңғы 3 жылда аймаққа 472 жас дәрігер келіпті. Жас маман ретінде барлық жағдайымыз жасап берватыр, рахмет. Жалақымыз да жақсы. Осындай жаңадан жұмысқа келіп, жас маман ретінде осындай үлкен роддомда мен жұмыс істеп жатқаныма шыны керек қуаныштымын. Тағы мамандарды шақырсаңдар, давай үй салып берейік. Жақсы ма? Жер бөлімдер үй салып беріп, сонда жағдайларын бәрін жасап беріп. Енді анау күні қиын кезде, пандемия кезінде бәріміз түсіндік қой қандай сіздердің керектеріңізді. Алдыңғы қатарда қиын кезде бәрін отбасыларыңыз, бала шағаларыңыз, семьяларыңыз бәрін тастап, осы жерде күні түні жүрдіңдер. Сол үшін сіздерге барлық жағдай жасаймыз, көмектесеміз. Жақсы ма? Дұрыс. Халыққа қызмет жасаңдар. Жетісуда демографиялық өсім жоғары. Жылына 50 мың сәби туады. Мектеп орны 20 мыңға ұлғаяды. Мәселен, Қасымбек орта мектебі 520 орындық еді. 1260 оқушы 3 маусым кезектесіп оқып келді. Әкім естігелі 2-ші жыл 300 орындық жаңа ғимарат салдыртып берді. Қосалқы ғимарат кірсеңші қысыз, ырымдап, жаңа табалдырыға аттаған бүлдіршіндерді бірінші кіргізді. Ауыл қамын ойлап жүрген ағылар, ембегінді ұрпақтары бағылар, білім алып, ер жеткен соң күне өткен, өздеріндей туған жерді гүл етем. Ғимаратта 25 оқу кабинеті бар, тегіз оқу тәрбие құралдарымен безендірілген. Материалдық техникалық базасы талапқа сай. Әкім біраз аралады, құрылыс сапасына риза болды. Мен құрметті құрылышы Алматы облысына үлкен үлес қосқан Шормақов Аманжол Мұхамеджанұлының баласымын. Қазір мен әкемнің жолын жалғастырып жүрмін. Бүкіл техникалық бақылау жасап, осы мектепке үлес қостық. Елге танымал BI Group компаниясы салды. Заманы материалдар қолданды. Жарық, жылы, өте сапалы. Мектепте акт зал, асхана, спорт зал тарлық ететін. Жаңа ғимарат тыныс кеңітті. Әсіресе спорт зал биік кең, түрлі жарыстар өткізуге қолайлы. Амандық Ғаббасұлы, мектебімізде ашылған жаңа ғимаратындағы
спортзалда өтіп жатқан волейболдың алғашқы ойынын өзіңіз ашып көріңіз сұраймыз. Хорошее дело. Надо массовый вид спорта развивать его. Ал, давай. Ойнаңдар, көрейік. Да, давай. Үш ауысымды мектептерді кеңейту президент пәрмені аясында әкімдік алдағы жылы Алматы аймағында тағы да 1500 орындық 6 мектеп салдыртпақ. Игілігін бұйыртса ел көреді. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Бүгін қазақ журналистикасының қаранары, ұлттың ұлына айналған Бейсен Құранбектің туған күні. Тірі болғанда 49 жасқа толар еді. Амал нешек, төртінші мүшелі өзісіз тойланып жатыр. Төл мерекесінде екінші үй санаған журналистер үйінде Бейсен Құранбек мұражай ашылды. Жақсы еді, жақсы еді ғой, шын жақсы еді. Бармысың батырым деп тіл қатса өңі. Түрдегі бейнеге қараған әрбірі бүгін іштей осылай үн қатты. Ағаға деген сағыныш, көңілдегі шер, қимастық, жетай өтсе де әлі сол қалпы. Арада жоқ екеніне ешкім сене де, сенгісі де келмейді. Құдды осы маңда жүрген сияқты дейді көп. Ал бүгін ел болып еске алады. Сүнгенге бұл әсте ауыр. Жалын атып жүріп, көз алдымызда жанып кетті. Көз алдымызда ақсұңқар болып, мәңгілік сапарына аттанғанға дейін кезеңнің өз басым куәгерімін. Бейсен ең алдымен басқаларға бақыт сыйлауға ұмтылған азамат әу бастан. Иә, ол өзгенің қамын бірінші орынға қоя білді. Телеарна арқылы елдің жоғын жоқтап, мұңын мұңдады. Талай жанға пана болды. Өз кәсібіне адалдығы соншалық тележурналистиканың ауыр жүгіне арқасын тосты. Жеңілдің үстімен жүрмеді, осылайша көзі тірісінде Абай ұлы шарапатын күллі қазаққа көрсетті. Енді сол дүйім жұрты егіле еске алып, мұражайымен ғана тілдеспек. Бұл мейіз бұдан бұлай Бейсен Құранбек бұрышы деп аталады. Журналистер үйіне бас сұққан мейман телевизия тарланы туралы қажетті дерек мағлұматтарды осынан таба алады. Естелік жазбалар жинағынан бастап, қалам қағазы қолданған бұйымдары мұражай төріне қойылған. Мұражай бұрыш ашып, үлкен олимпиада ұйымдастырып жатқан осы халқымызға, Жетісу жұртына, Алматы облысы білім басқармасына, Жетісу телеарнасына, ел ағаларына, осы алқалаған әлеуметке әулетіміздің атымыздан, отбасымыздың атынан үлкен алғысымызды, ризашылығымызды білдіремін. Мұражай Жетісу телеарнасы ғимаратынан ашылды. Өйткені Бейсен Құранбек үшін облыстық арнаның орны бөлек еді. Екі қайтара басқарды, екі ретте де арнаның жұлдызын жарқыратты. Аймақ айнасына айналдыруға барын салды. Алдымен материалдық, техникалық базасын жаңартып, ескісін бүтіндеп жаңалады. Баспын демеді, жассың демеді. Ұжымдағы әрбірін туыс дос бауырындай көрді. Ағалық қамқорлық көрсетті. Тағзым орнының ашылуына ұйтқы болғанда дәл осы төл арнасы. Досың туралы өткен шақта сөйлегеннен қиын дүние жоқ екен. Бірақ Бейсекеңнің шырағы сөнген жоқ. Жетісу жұрты ардылын ардақтап жатыр. Әруағы разы болсын. Бейсекеңді қадірлейтін, құрметтейтін қалың қазақ осы жерге келіп, бір сәт болса да есін алып тағзым етіп жүрсін деп сол ниетпен ашып отырмыз. Бейсен Құранбек атындағы облыстық олимпиада қорытындысы да туған күнінде шығарылды. Білім бәсекесінің жеңімпаздары мұражайдың салтанатты ашылуынан соң марапатталды. Додада 16 ұстаз бен 19 оқушы бақ сынаған. Байқауда олар ұлттың ұлы жайлы шығарма шағын бейнеролик әзірлеген. Тілшілік тіршілігін, азаматтық болмысын, дара тұлғасын әрбірі өзінше жеткізуге тырысып бақты. Дауысың тыңдағанға ұнам деді, әрісің қарекетің құнарлы еді. Алайда Құран түскен хаққа айтқан, бақыл бол бар қазақтың Құранбегі.
Олимпиада мұғалімдер арасында 3, оқушылар арасында 2 кезеңмен өтті. Қатысушылар жарқеткен жасын ғұмыр аталымында эссе жазып, сөз байлықтарын көрсетсе, тұлғадан жеткен дара сөзде Бейсен ағаның тағылымды сөздерін терді. Ай бойғы ізденіс, еңбектерін қазылар бағалап, тиісті орындарын үлестірді. Ол бойынша мектеп оқушылар арасында Кербұлақтық Алуа Байтілеуова топ жарса, ұстаздар қатысқан сайыста текелілік Жанзила Исаева бас бәйгені қанжығалады. Өмірін зерттей отырып, ол кісінің балалық шағындағы естеліктерін де сұрап, біліп, іздестіріп, сол кісі жайлы мақала жаздық, және де видеороликте де сол еңбекқорлыққа барлығын шақырдық, және де адамгершілік пен мейірімділігі ол кісінің барлығынан аса бір ерекшелейтін қасиеттері деп айтсақ болады. Менің болашақ мамандығым журналист. Дәл осы Бейсен ағамыз секілді журналист болғым келеді. Осы кісіге еліктеп, осы кісіні пір тұтып өсіп келемін. Бейсен Құранбек мұражайының журналистер үйінен ашылуы тегін емес. Осыдан 5 жыл бұрын дәл осы ғимараттың салынып, қолданысқа берілуінде аға өзі басы қасында жүрді. Бүгінгі таңда бұл ғимарат жетісулық қалам ұстаған қауымның қара шаңырағына айналып отыр. Енді сөзін құрметтеген, өзін құрметтеген ұрпақ барда, әріптестері барда Бейсен бейнесі мәңгі сақталмақ. Қамжат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Абзал Нүсіп, жетісу арнасы, Талдықорған. Тәуелсіздігімізді алған 29 жылда ел өсті, өркендеді, өңірлерде жанданып, жаңарып жатыр. Халықтың әл-ауқаты жақсаруда, ел ертеңі жастар үшін бар жағдай жасалып жатыр. Мәселен, биыл өңір орталығында 3 бірдей студенттер үйі қолданысқа берілді. Бұл болашақ жас мамандардың сапалы білім алып, білікті маман ретінде қалыптасуына ықпал етеді. Жалпы, тәуелсіздік ащы термен келген тәтті жеңіс. Оны бүгінгі ұрпақ жақсы түсінеді, бағалайды. Тәуелсіздік мерекесіне қарсы бізде студенттер үйі ашылды. Бізге осындай барлық жағдайлар жасалынған, төсек орындары, жылумен және осындай орында біз тұратынымызға өте қуаныштымыз. Мерекеге орай бізге тарту етілгеніне үлкен алғыс айтамыз. Біз тәуелсіз мемлекетте туылғанымызға өте қуаныштымыз. Тәуелсіз мемлекет бізге көптеген жағдайлар жасап беріп жатыр. Бұл тәуелсіздіктің белгісі деп білемін. Және де тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Бізге тәуелсіздікті алып берген ата-бабамызға, әпке ағаларымызға шын жүректен алғыс айтамыз. Және біз сол кісілердің еңбектерін, терлерін ақтап, біз болашақ медицина қызметкерлері алдағы уақытта елімізге қызмет етуге дайынбыз. Тәуелсіздік алғанымызға биыл 29 жыл болып отыр. 16 желтоқсанда бүткіл Қазақстан болып осындай ұлы мерекеміз тойлататын боламыз. Осындай үлкен мерейтойдың алдында Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің ұжымымен студенттер қауымына үлкен сыйлық болды. Ол жаңа студенттер үйінің ашылуы болды. Осы 29 жыл ішінде үлкен белестерді бағындырып, мемлекетіміз үлкен табыстарға жетті. Осындай табыстардың нәтижесі ретінде осыны көріп отырмыз. Жер жәннаты Жетісу байқауының жеңімпаздары анықталды. Облыстағы ең үздік бизнес идея ұсынған 10 жас кәсіпкер 5 миллион теңге грант ұтты. Жүлдегерлер салтанатты түрде марапатталып, құрмет көрсетілді. 3G байқауын өткізуге облыстық қоғамдық келісім орталығы мұрындық болған. Бұл сайыс облыста тұңғыш рет ұйымдастырылды. Басты мақсат нарықта отандық өнімдерді көбейту, ерекше бизнес жобаға қолдау таныту. Сайысқа 85 жас кәсіпкер қатысуға ниет білдірген. Оның оны үздік деп танылды. Солардың бірі Айдар Самылтыров. Мен алда берген ауылымнан боламын. Мен осы жоба арқылы өз ауылымда дәнекерлеу шеберханамды ашайын деп жатырмын. Бұл шеберхананың ауылға тигізетін пайдасы өте көп. Қаншама техникалар бар, қаншама жастар бар. Сол жастарға мен өзімнің спорттық бұйымдарымды, содан варота, навес, мысал, қаншама дәнекерлеу істерін мен өзім осы жоба арқылы іске асырайын деп жатырмын. Жеңімпаздар қатарында өз ісін дамыту үшін қатысқандар да бар. Мәселен, Алакөл аудандағы кәсіпкер спорттық құрылғыларды шығаруды қолға алған. Мұнан бөлек, қазылар алқасына жиһаз құрау, есік-терезе орнату жобалары да ұнады.
организовано за счет спонсорских. Байхау жетсудағы атымтай жомарт азаматтардың демеушілігімен жүзеге асып отыр. Бұл жобада біз аудандағы ауыл мен өзге ұлт жастарына қолдау танытуға тырыстық. Жеңімпаздар болашақта өңіріміздің дамуына сүбелі үлес қосады деп ойлаймын. Кәсіп ашқан азамат өзіне табыс әкеліп қана қоймай, басқаларды жұмыспен қамтуға септеспек. Аталған жобаның маңыздылығы осында. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жас кәсіпкерлерге қаржылай қолдау ғана емес. Болашақта олар тәжірибелі мамандардан дәріс алып, жеке брендтерін шығаруға мүмкіндік алмақ. Салтанатты жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Жанды дауыста ән салған әншілер кешті қыздырды. Мадина Берікқызы, Адина Смағұлова, Айдос Қалиев, жетсу телеарнасы. Азаматтық бастамаларды қолдау орталығы 2020 жылды қорытындылады. Атаулы жоба аясында мамандар бір терезе қағидаты бойынша 600 адамға кеңес берген. Яғни үкіметтік емес ұйымдар қоғамдық бірлестіктерге үкіметтік емес секторының тұрақтылығы мен бәсекесіне қабілеттілігін дамытуда. Кәсіби және тәжірибелік көмек алу үшін қолдау білдіреді. Сондай-ақ әлеуметтік маңызы бар жобалардың іске асырылуына көмек көрсеткен. Осы жүйелі жұмыстың арқасында биыл облыста 300-ден аса жаңа үкіметтік емес ұйымдар тіркелген. Ал бүгінде олардың саны 1200. Соның тек 375-і ғана белсенді жұмыс атқарып отыр, дейді Азаматтық Альянс президенті. Сондықтан ұйым өкілдері қоғамдық бірлестік жұмыстарын жандандырып, белсенді ұйым сандарын арттыруды көздейді. Соңғы жылдарда ауылдық жерден үкіметтік емес ұйымдар белсенді болып келатыр. Если бір 5-6 жыл бұрын біздің енді қарауымыз бойынша көбінесе қалада тіркелген или аудан орталығында тіркелген үкіметтік ұйымдар болса, қазіргі уақытта уже ауылды жерлерде де тіркеліп жатыр. Ол өте жақсы деп ойлаймын. Сондықтан ауылды жерде үкіметтік емес ұйым ашылып жатса, сол ауылының өзінің мәселелері болып жатса, тек қана үкімет бізге қашан келеді, соның бәрін қашан жасап береді демек, сондай белсенді ауыл тұрғындары бірігіп, сол мәселелерді шешуге болады. Облыстық ауыл шаруашылық саласының ардагерлері марапатталды. Еңбек майданда тыңбай еңбек етіп келген сала үздіктерін қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы қабылдап, кәсіби мерекемен құттықтады. Салтанатты шарада Ақшабай Керімбеков ауыл шаруашылық саласында жемісті еңбек етіп жүрген 20-ға жуық еңбек озатына құрмет грамотасы мен алғыс хатын табыстады. Жиында аймақ диқандарының ерен еңбектерінің арқасында өңіріміз астықты аймақ екендігі айтылды. Мәселен, ғалым Тұрғанбеков егін даласында маңдай терін сіңіріп, төрт түлікті төске өрдірген ардагер, ауыл шаруашылық саласының үздігі өмірінің 50 жылын осы салаға арнаған. 91 жылы Алтын Емел ұлттық паркын құрдым. Алтын Емел ұлттық паркын өзін шекарасын өзін белгілеп, атын Алтын Емел деп қойып, оның бүкіл республика енді осы Талдықорған жетісу жұртшылығы бәрі түгелдей біледі. Мен айтар едім, республикадағы ең ірі ұлттық парк. Менің әлгі артта, енді міне 82-ге келдім, артта ұрпаққа қалдырған үлкен бір ізім, ескерткішім сол ұлттық парк болды. Еңбегімді ескеріп, марапаттап жатқандарына көп-көп алғысымды айтамын. Еңбегімді ұмытпапты, енді ол еңбегім бар. Тәуелсіздік құрдастары Алматы облысында мемлекеттік қызметшілер арасында осындай атаумен пікір сайыс турнирі өтті. Финалда Көксу мен Алакөл ауданының мемлекеттік қызметшілері бақ сынады. Үшінші орын Балқаштық Қайрат командасына бұйырды. Негізгі пікір сайысқа өңірдің 12 аймағындағы мемлекеттік қызметшілер қатысыпты. Кезеңдер онлайн форматта өткен. Байқаудың басты мақсаты мемлекеттік қызметтегілерді жаңашылдыққа бастау, жастардың зияткерлік, көшбасшылық қасиеттерін шыңдау. Бүгінгі сайыста көшбасшы ретінде көксулықтар танылды. Енді олар республикалық додада бақ сынайды. Өңір намысын қорғайды. Енді бізде жыл сайын осындай мемлекеттік қызметшілер арасында пікірсайыс ойындары жиі өткізіліп жатады. Және де үздік пікірсайыс жалпы облыс деңгейінде бірінші орын алған командалар міндетті түрде республикалық пікірсайыс турнирларына осы мемлекет қызметшілер арасында жіберіліп отырады. Енді бүгінгі осы іс-шарамыз мемлекеттік қызметшілер жөніндегі департаментімен бірлесе, және де Алматы облысы жастар саясат мәселелері басқармасын ұйымдастырумен өткізілген болатын. Елімізде өткен екі апта ішінде коронавируспен ауырғандардың саны 10%-ға өскен.
Ал өткен тәулікте 729 адам COVID инфекциясын жұқтырған. Ауру сырқаудың өсу жағдайы Атырау, Жамбыл, Ақмола, Павлодар облыстарында байқалып отыр. Бұл туралы бас мемлекеттік санитарлық дәрігер Ерлан Қиясов айтты. Қазір күні Қызыл аймақта солтүстік Қазақстан және Павлодар облысы тұр. Ал Түркістан, Алматы, Қостанай, Шығыс Қазақстан облысы және Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларында карантиндік ережені бұзу жағдайлары толастар емес. Вице-министрдің айтуынша, елде оқу жылы басталғалы оқушылар арасында коронавирус жұқтырудың 2539 жағдай тіркелген. Оның ішінде 738 оқушы кезекші сыныпта оқиды, 1811 оқушы қашықтықтан оқиды. Бас мемлекеттік санитар дәрігер қазақстандықтарды алдағы демалыс күндері індеттен сақ болуға, мерекені тек отбасымен атап өтуге шақырды. Елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақты болса, жаңа жыл қарсаңында қосымша шектеу шаралары енгізілмейді. Құрметті қазақстандықтар, ұзақ демалыс күндері және жаңа жылдық мерекелердің жақындағанын ескере отырып, сіздерді коронавирустық инфекцияның алдын алу шараларын сақтауға шақырам. Халық көп жиналатын орындарға бармауға, ұжымдық шараны өткізбеуге және қатыспауға, суық тиюден сақтануға. Биыл Ақсу ауданында 28 тұрғын үй өртенген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 дерек кеген. Осы орайда жергілікті құтқарушылар үйді үйді аралады. Нұсқаулықтар таратты, ескерту жұмыстарын жүргізді. Көмекке мұқтаж отбасыларға қайырымдық жасап, қол ұштарын созды. Күзде и көктем кезінде 2 рет. Болмаса 3 рет артық етпей. Қалай орналасқаны. Жақсы, рахмет. Толқын Ноғайбекова көп балалана, жолдасы мүгедек, үкіметтен берілер жәрдемақыға күн көріп келеді. Қысты күні 5 бөлмелі үйді жылту оңай емес дейді. Осы тұста өз қалталарынан қаражат шығарып, көмір түсіріп берген төтеншеліктерге дән риза. Олардың тексерістерінен бөлек үнемі көмектесіп жүретіндерін айтады. Отбасымда 4 балам, жаңағы жолдасым, бірінші топ мүгедек өзім жаңағы жеке көмекші ретінде соған жұмыс жасаймын, соған жаңағы өкіметтен жаңағындай көмек алып отырмын. Жаңағы мына келген МЧС тағын келген балаларға көп-көп рахмет. Мына қиын қыстау кезде келіп көмектерін беріп жатыр. Алла разы болсын. Акция аясында аудандық төтенше жағдай қызметкерлері бірнеше үйді аралады, түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Әлеуметтік жағдайы нашар отбасыларға 1 тоннадан аса көмір түсіріп берді. Азық түліктерінде арқалай барып, кей жан ұяға қуаныш сыйлады. Сала мамандары атқарып жүрген игілікті істерін алдағы уақытта да жалғастыра беретіндерін айтады. Әр тұрғын үйді аралағанда қызметкерлер жаңағы пештің ақаулықтарын тексеріледі, пеш құдықтары және де электрожүйелерін барлықтар қысқа тұйықталу болса, оларға нұсқаулықтар айтылып, өрт қауіпсіздік ережелері бойынша түсініктер жұмыстар жүргізілді. Жағы маусым аяғына дейін толықтай барлық тұрғын үйлерді аралап нұсқаулықтар таратыламыз. Жалпы Ақсу ауданында 7000-ға жуық тұрғын үй бар. Төтеншеліктер қазіргі уақытқа дейін оның 2000-нан астамын аралап шыққан. Пеш жағу маусым аяқталғанға дейін толықтай әр үйге кіріп, түсіндіру жұмыстарын жүргізе бермек. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қорғаныс министрлігіне қарасты әскери техникалық мектебінің сарбаздары ант қабылдады. Олар 40 күн бойы білім-білігін жетілдірді, отан алдында адал қызмет етуге серт берді. Арнайы дайындықтан өткен жауынгерлердің антына арна тілшісі куә болып қайтты. Бұл сарбаздар түрлі себептерге байланысты отан алдындағы борышын өтей алмағандар. Енді арнайы әскери техникалық мектепте дайындықтан өтті. Олар мұнда 40 күн бойы білім біліктерін жетілдірді. Сапта жүруден бөлек автомат бөлшектеп белгілі бір уақытта жинауды үйренді. Арнайы полигонға барып окоп қазды, мылтықпен оқ атты. Сондай-ақ ұрыс алаңында сыннан өтіп тәртіппен тиянақтылыққа дағдыланды. Әскери техникалық мектебімізде 90 балаға арналған. Оның ішінде әскери шақырушылардың 60 бала, тосынген жаңағы военно-технический специалистар дейді, оларға 30 бала дайындаймыз. Сонымен жылына бір потоктың өзінде 60 және 90 балаға дайындауға мүмкіндік бар.
Мен Қазақстан Республикасының азаматы Насыров Мақсат Арынұлы қарулы күштердің қатарына кіре отырып ант қабылдаймын. Егер мен өзім қабылдаған әскери антты бұзсам, онда Қазақстан Республикасының заңдарында белгіленген қатаң жазаны өтеуге әзірмін. Салтанатты шарада 60 сарбаз ант берді. Тиісті әскери билеттерін қолдарын алды. Жалпы биыл Талдықорғандағы әскери техникалық мектепте 260 жас тәмамдаған. Олар пулеметші және атқыш мамандықтарын игеріп шықты. Бүгінгі әскери ант қабылдаған рәсімде мен қуаныштым. Осында әскери техникалық мектебінде түлек болып атқаныма. Бұл маған үлкен бір белестерді бағындыру болып саналады. Және де осы әскери техникалық мектебінде басшыларға, офицерлер құрамына алғысын білдіремін. Рәсім аясында оқу жаттығуда белсенділік танытқан 15 сарбаз алғыс хаттармен марапатталды. Ерекше көзге түскен 4 жауынгерге Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің төсбелгісі табысталды. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Талдықорған гарнизоны баспасөз қызметімен. Алматы облысының баскетболшы қыздары Қазақстан чемпионы атанды. Осылайша жерлестеріміз республикада теңдессіз команда екендігін дәлелдеді. Айта кетейік, жарысқа елдегі ең үздік 5 баскетбол ұжымы қатысқан. Баскетболдан ел чемпионатының үшінші шешуші туры Талдықорғанда өтті. Осының алдындағы екі кезең қорытындысы бойынша жерлестеріміз қарсыластарын түгел жеңіп, ұпай санымен оқ бойы озып кеткен. Сондықтан облыс орталығындағы 6 кездесудің 2-ін ұтса, чемпион атанары сөзсіз еді. Осыны жақсы түсінген жетісулықтар өз алаңында барын салды. Жақсы ойын өрнегін көрсетіп, бәсекелестерінен басым түсті. Мен баскетболмен айналысқаныма 5 жыл болды. 5 жылдың көлемінде біз Алматы облысымен, Алматы облысы командасына ойнаймын. Және де біз соңғы 2 жылда 2 рет Қазақстан Республикасының чемпионымыз. Карантинда біз далада тренировка істедік, үйде істедік тренировкаларды, тренер тренировкаларды отметить еткен жоқ. Сон арқасында біз міне чемпион атандық. Жерлестеріміз қазан айынан бері 4 республикалық жарысқа қатысып барлығында топ жарды. Мәселен, Қазақстан баскетбол федерациясының кубогында қарсылас шыдатпады. Стритбол бәсекесінде асығы алғышынан түсті. Енді міне әйелдер командалары арасында ел чемпионы атанып отыр. Күміс медаль павлодарлық спортшыларға тиісе, үшінші орын Түркістан облысының ұжымына бұйырды. Жеңімпаздар мен жүлдегерлерді Алматы облысы әкімінің орынбасары Рустам Али арнайы келіп құттықтады. Бұл біздің спортымыздың дамып жатқаны және осындай облысымыздағы баскетболға қызығушылығын оятып, баскетболмен айналысып чемпион атанып жатқан біздің спортшыларымыз және бұның бәрі еңбектері біздің тренерларымыздың, бапкерлеріміздің және осы салада қызмет жасап жатқан спорт саласының мамандарының еңбегі деп айтуға болады. Біздің облысымыздың деңгейі ел чемпионатының ішінде ең алдыңғы қатарда тұрғаны. Бұл күні ойын түрлері бойынша облыстық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің жағажай футболшылары да марапатталды. Олар ел біріншілігінде екінші орын алған еді. Сонымен қатар команданың 4 мүшесі спорт шебері деген атақты растайтын куәлікке ие болды. Биылғы шындығы керек шеберлігіміз жетпей қалды сәл-сәл кішкене дегендей. Ендігі жылға тырысып дегендей тағы тренировканың арқасында сол бірінші орынға жетеміз деп ойлаймыз. Марапаттау рәсімінде өзінің өнерімен көзге түскен жекелеген спортшыларға да сыйлықтар таратылды. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз сіздермен 20:30-да қайта қауышамыз.